Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің өзекті мәселелермен таныс болыңыздар. Доллардың шарықтауы аймағымызға әсер етті. Тауарлардың құны мен жол ақылар тұрақты ма? Бүгін облыс әкімдігінде бағалар сөйледі. Қаламызда еңбек жәрмеңкесі өтті. Бос орындар кімдерді күтіп тұр? Білікті мамандар қай мекемелерге керек? Қарағандыда Батыраны әкімдіктен алған пәтерінен айырылып қалам ба деп алаңдап отыр. Өйткені осыдан 3 жыл бұрын қоныстанған баспаналары мемлекеттен жалға берілген екен. Ай сайынға төлемақыны өтеуге жалғыз бастананың қалтасы көтермейді. Қазірдің өзінде берешегі 1 миллионға жуықтапты. Теміртаулық тұрғын Айнұр Атақұлова көпбалалы ана болып 30 жасында атанған еді. Әкімдіктің есігін талай жыл жағалаған 7 баланың анасы жаңа пәтерге осыдан 3 жыл бұрын қоныстанғанын айтады. Баспана мемлекеттен жалға берілген соң жалғыз басты әйел ай сайын ақша төлейтін болыпты. Қызымның айлығы ай сайын бір 35 мың айлық, 12.800 теңге ма жаңағы алтын медалін алады. Басқа біздің ешқандай кірісіміз жоқ үйге. Әрине, мынау күйеуі Мұқашев Жамбыл Тоғжанұлы уже 4 миллионға жылық алимент қарыз, ол төлемейді. Алматыда бұны маған ешкім қуалап, ешқандай тауып беріп атқан жоқ. Қазір 3 жылдан бері Айнұр Атағұлованың жиналған берешегі 800 мыңға жуықтапты. Қомақты қарызды жақын арада өтеуге қалтасы да жұқа боп тұр. Ал әкімдіктегілер ақшаны сот арқылы өндіріп аламыз деп қорқытады екен. Сондықтан қамкөңіл ана есік ашылса болды, елеңдейді де отырады. Енді басқа ешкім ешқандай көмек жоқ. Енді кешегі айт күні мешіттен бір 7-8 кило ет берді, оған да рахмет. Басқа ешкімнен көмек күтіп атқан жоқпыз. Қайда барамыз білмейміз уже. Ал билік өкілдері жалғыз басты анаға ескерту де жасапты. Тіпті көпбалалы отбасыларға көрсетілетін көмекті де ұсынған. Бірақ оған Айнұр Атағұлованың өзі құлақ аспапты. Сондықтан ақырғы шараға барып, сотқа 4-ші рет арыз түсіреміз деп отыр. Біз оған ескерту жасадық. Былтыр ғана қарызды өтеймін деп ант су ішкен. Бірақ бір тиынын да өтеген жоқ. Бірақ қарызын сот арқылы да өтемесе Айнұр Атағұлованы шенеуніктер үйден шығарамыз деп отыр. Айтпақшы, былтыр ғана көп балалана жартылай болсын берешегін төлеймін деп кепілдік хатта жазып кеткен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда авиакомпаниялардың жолақысы 12%-ға көтерілді, ал өндірістік тауарлардың бағасы тұрақты. Бұл туралы бүгін облыс әкімдігінде өткен алқалы жиында шенеуніктер мәлімдеді. Аймақ басшысына берген есеппен қаладаға өріп жүрген тауар құндары сәйкес келе ме? Тілшіміз сараптап көрді. Алқалы жиынның әлқиссасы статистикадан басталды. Әкімнің алдында қағаз жүзінде есеп берген мамандардың айтуынша, картоп, орам жапырақ секілді түрлі көкөністердің бағалары түскен. Тіпті облысымыз бойынша тұтынушылық баға индексі республикалық көрсеткішке қарағанда едәуір төмендеген. Зарарсыздандырылған сүт 1,8%-ға арзандады, ал керісінше қызылша бағасы 2,6%-ға. Жемчужная сырының бағасы 2,4%-ға көтерілген. Ал қалған әлеуметтік маңызы бар тұтыну тауарларының бағасы тұрақты. Сондай-ақ тұтыну тауарларынан бөлек теміржол көлігі мен ұшақ билеттерінің құны біршама пайызға артқан. Авиакомпанияларының билетінің құны бірден 12%-ға көтерілсе, көрші елдерге қатынайтын пойыздағы жол жүру ақысы 4%-ға қымбаттаған. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков шенеуніктерді баға аспектісіне жіті көңіл бөліп, қатаң бақылауда ұстауға міндеттеді. Егерде тауар немесе өнім тапсырысы жоғарылаған жағдайда, қоғамда қандай да бір дүрлігі туындамасын, үнемі қадағалап, бақылауларыңда ұстаңдар. Себебі ондай жайт туындаған жағдайда, уақытша шешім қабылдау тиімді болады. Жағдай түсінікті болса, онда оны басқару да оңай болады. Сондай-ақ әкімшілік жиында аймақ басшысы барлық шенеуніктерге су тасқынының зардабын жоюға атсалысқан еңбектері үшін алғыс жариялады. Облыс әкімінің айтуынша, зардап шеккен барлық тұрғындарға көптен күткен баспаналар толықтай берілген. Нұрберт Балкиев, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламызда бір топ еңбеккер марапатталды. Қызметіне адал әрі біліктілігінің арқасында аймаққа еңбегі сіңген азаматтарды облыс әкімі құттықтады. Жастарды өнеркәсіпке баулу керек деген алға тартқан аймақ басшысы бұл қызметкерлер болашаққа үлгі деді.
Әкімді ғимаратында бүгін тек шенділер ғана емес, мұғалім мен дәрігерде, құрылышы мен кеншілерде, тәрбиеші мен мәдениет қызметкерлерде жиналды. Себебі қыркүйектің соңғы демалысында атап өтілетін еңбек күнін тойлауда. Қызметін мінсіз атқарған мұнда 10 саланың 10 үздігі бар. Оларға облыс басшысы ерекше ықылас білдіріп, сый-сияпат көрсетті. Обсмызда да талай біздің жерлесіміз бар, өмір жолын еңбектің арқасында былай үлкен дегеге көтеріліп, бүкіл елге танымал болып атқан. Сол сондықтан осындай біздің жерлестерімізді, азаматтарымызды бағалап, олардың еңбек жолын келешек ұрпаққа, жастарға үлгі ретінде. Еңбектенген адамның мәртебесін жоғарылатып, жастардың жұмысқа деген құлшынысын арттыру мақсатында атап өтілетін мерекеде еңбегі еленген азаматтар риза болып жатты. Тіпті кейбірі өз мамандықтарымен мақтанып, жетістіктерімен бөлісті. Белгілі дистанциясында 38 жыл жұмыс істеймін. Иә. Семьямыздың бәрі жол бойыншымыз. Жолдасыма деймін, балаларға деймін, балалардың алды мынау сортировкада машинист болып істейді. Сол жаңарқа дистанциясында жұмыс істегелі бәрі жаңарқаның басында, бірақ тұратын жерім, мамандығым электромеханик ісі. Биыл сүт мол блогын аштым. Былтыр күздің күні мынау сүт қабылдау пункттері бізді ептеп әлек шәлекке салғаннан кейін балам мен екеуміз ақылдаса келіп Россиядан барып молоковоз алып келіп, сол молоковозда әкелгеннен кейін биыл жаңағы мына теміртау заводымен келісіп ақыл блог ашып, сол кісілерге біз жеті ауылдың сүтін жинап. Өтілі 40 жылдан асқан қызметкерлер өз кәсібіне адал әрі білікті. Еңбектің арқасында аты озып, мерейі үстем болатын түсінген жандар болашақ жастарға үлкен үлгі, деді облыс басшысы. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Еңбек күніне орай қаламызда жәрмеңке ұйымдастырылды. Бос жұмыс орындарына шенділер, мүгедектер мен әлеуметтік қорғалмаған топ өкілдерін орналастыруды көздеп отыр. 1,5-ға жуық жаңа жұмыс орнының көбіне жазасын өтеп келген азаматтар ие болды. Олар қандай мекемелерде қызмет етеді, тілші материалында. Ардақ сонау Екібастұз қаласынан Қарағандыға қоныс аударғалы біршама уақыт болған. Қос бірдей мамандықтың иесі бұл жәрмеңкеден өзіне жұмыс табуға үмітті. Дәстүрге дендебенген жәрмеңкеден құр қол қайтпайтынына сенімді. Себебі сұраныс бар жерде үнемі ұсыныс та болады, дейді Ардақ.
Мен мамандығым қазақ тілі мен әдебиет мұғалімі және психолог. Осы ұйымдастырып отырған іс-шара өте ұнады, өте жақсы. Яғни халыққа, өзіміздің жастарға өте жақсы ой деп ойлаймын. Қазір қаламыздағы 200-ден астам кәсіпорын мен ұйымдарда 2000-ға жуық бос жұмыс орындары бар. Олардың 84% орта біліктілікті талап ететін мамандарды іздейді. Дәнекерлеуші электр мамандары, автокран машинистері секілді кәсіби иелерін кәсіпорындар жұмысқа қабылдауға әзір. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты жолдауында ең басты міндет халықты жұмыспен қамту және мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін кедергісіз кеңістік ұйымдастыру екендігін атап өткен еді. Осы тапсырманы орындау мақсатында Қарағандыда жарымжан жандар мен әлеуметтік қорғалмаған топ өкілдерін еңбекпен қамту үшін атқарылып жатқан жұмыстар аз емес. Осының бәрі біздің жаңағы елбасының тапсырмасы, бекітілген бағдарлама. Бұл бағдарлама бойынша жаңағы айтып отырмыз, мынау жұмыс орындары ашылып жатыр мекемелер мен содан кейін оқыту орындары ашылып жатырмыз. Переподготовка, подготовка дейді мына осы жатқан кезде. Сол бойынша қанша бізде 400 адамдай қазір бүгін жұмыс орындарында жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі күні Қарағанды қаласы бойынша жұмыссыздық пайызы 4.7%-ды құрап отыр. Жұмыс іздегендердің арасында заңгерлер мен экономистер, мұғалімдер мен дәрігерлер де жетіп артылады. Осыған дейін өткізілген жәрмеңкелер нәтижелі болып, бірнеше адам жұмыспен қамтылғанын айтады ұйымдастырушылар. Алайда қазіргі күрделі экономикалық кезең етек-жеңді бұрынғыдай жаюға жол бермейді. Сондықтан да жұмысшылар мен жұмыс орындарын қысқартып жатқан кәсіпорындар мен мекемелер бұндай шараларды тек сырттан ғана бақылаушы бола алады. Кәсіпорындарда жұмыс орындарын беру деген жаңа оңай шаруа емес. Бүгінгі күнде кейбір кәсіпорындарда жаңағындай жұмыс орны қысқарып жатқанда кәсіпорындар бар, әсіресе мынау көмір өнеркәсібінде өздеріңіз ұстақалды естідіңіздер. Сол адамдардың барлығын қазір біз осында жұмысқа тартып жатырмыз. Бүгінгі күнде сол мекемелердің бәрінен осында келіп, ол кісілер өздеріне лайықты жұмыс орнын табады деген ойдамыз. Бұндай ілкімді шара биылғы жылы осымен үшінші рет өткізіліп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жыл соңына қарай бос жұмыс орындарының жәрмеңкесін өткізу жоспарда бар. Сондай-ақ іс-шарада қала кәсіпорындары өнімдерінің көрмесі де ұйымдастырылды. Онда отандық тауар өндірушілердің өнімдері тұтынушылар назарына ұсынылды. Айта кету керек, жұмыссыз деп келген жұртқа жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасының ақпараттық буклеттері де таратылды. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықты әлеуметтік қорғау жөніндегі облыстық мәслихаттың тұрақты комиссия отырысында спорт мәселесі де көтерілді. Мамандардың айтуы бойынша басқармаға келіп түсетін өтініштердің көбісі спортты жетілдіруге бағытталған. Сондай-ақ жарысқа қатысатын спорт сайыпқырандарына шәкіртақы мен жолақы төлеу мәселесі де өтініштердің басым бөлігін құраған. Айта кету керек, 2014 жылдың алғашқы қорытындысымен салыстырғанда екінші жартыжылдықта қаржылық жағын жақсарту туралы түскен арыз шағымдардың саны азайған. Ал ағымдағы жылы жеке тұлғадан 15 және заңды тұлғалардан 19 шағым түскен. Әзірге өтініштердің барлығында қарап жатырмыз, бір жақта шешім шығарамыз дейді мамандар. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай орталық пен солтүстік өңірлерінің өкілдерінен құралған экспедиция Теміртау қаласына келді. Саяхатшылар тұңғыш президент орталығында өткен конференцияға қатысты экспедиция мүшелері тарихи орындарды аралады. Экспедиция бүгінде облысымыздағы бірқатар тарихи орындарға барған. Ұлты ұясы Ұлытаудан басталған шара бүгін елбасының еңбек еткен жеріне арнайы ат басын тіреді. Тарихшылар мен қоғам қайраткерлерінен құралған экспедиция орталық пен солтүстік өңірлерде болып, ондағы тарихи жәдігерлермен танысқан. Ұлытау 300-дің басын қосқан хандардың ордасы саналған, өзің Ұлытау топырағынан басталған орталық Қазақстан Қарағанды облысындағы бұл жерде экспедиция өз жұмысын жемісті атқарып келе жатыр деп есептейміз. Конференция қазақ халқының тарихи мәдени және рухани мұрасын оқып үйренумен насихаттау негізінде ұйымдастырылды. Онда қазақстандықтардың ұлттық бірлігін нығайтуға арналған мәселелер талқыланды. Саяхатшылар шара аясында экспедиция жұмыстарымен таныстырып, алдағы жоспарларымен бөлісті. Орталық өңірде орын тепкен тарихи мәдени орындардың маңыздылығына тоқталды. Белі кіндігі осы арқа дейтін болсақ, арқа ол оңтүстікке де, солтүстікке де, батысқа да, шығысқа жатпайды. Ол діңгегі, қазағымның діңгегі, ұлы даланың діңгегі, тарихымыздың діңгегі. Сондықтан осындай жерге келіп, осындай істен келіп отырмыз.
Олы дала елі деп аталған әлеуметтік тарихи акция 11 қыркүйек күні бір мезгілде Астана, Ақтау, Павлодар қалаларында бастау алды. Республикалық экспедиция 4 бағытта тарихи мәдени орындарды аралады. Саяхатшылар қазанның 9 күні Тараз қаласында кездесуді жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Ауыл шаруашылық жәрмеңкесі қарағандылықтарды тағы да бір рет өз бағасымен қуантты. Қарқаралы мен Жаңарқа аудандарының шаруалары ұсынған тауарлардың құны дүкен сөрелеріндегі бағаға шаққанда айтарлықтай төмен. Өткен сенбі күні ұйымдастырылған кезекті жәрмеңкеге біздің түсіру тобымызда барып қайтты. Зейнеткер Халла Рымбаева жәрменкеге осымен үшінші рет келіп отыр. Қарағандылық тұрғынның айтуынша, мұндағы баға әлдеқайда төмен. Оның үстіне жәрменке қаланың орталығында ұйымдастырылғандықтан қарияларды алысқа барып әуре болмайды. Бұл жерде орам жапырақтың, сәбіздің, картоптың келісін 60 теңгеден сатты. Бұл біз секілді зейнеткерлерге тапсырмас баға. Қысқа қажетті көкөністерді қабымен сатып алуға болады. Міне мына жерде тіпті ет бағалары да төмен. Адамдар сатып алып жатыр. Өз кезегінде жергілікті жұртшылықта жәрменкені ұйымдастырушыларға алғыс айтуда, себебі қолжетімді баға арқылы отбасын қысқы азық-түлікпен қамтамасыз ете алады. Хорошая ярмарка, мне понравилась. Я по крайней мере зачем пришла, я нашла те продукты, за которыми я пришла. И вот кое-что новое хочу попробовать. Зелень купил, масло купил. Мне нравится. Только я не знаю, почему в субботу тут ярмарки не будет из-за того, что у вас там не будет ярмарки. Почему она касается? Вот это не вопрос. Ал Ақлима Әлтаева жәрменкеге сонау Жаңарқа ауданы Байдалы би ауылынан ат артып келген. Зейнетке шыққанға дейін сауыншы болып жұмыс істеген Ақлима апай бүгінде жәрменкеге отбасылық Ақбас жеке шаруа қожалығының тауарларын әкелген. Себебі қала тұрғындарының арасында сүт өнімдері үлкен сұранысқа ие. Сондықтан да барлығы әкелген заттарымызды біз бір күннің ішінде өткізіп жібереміз, дейді Ақлима апай. Қымбат емес, енді жақсы ғой бізге, енді қол жетімді бағаға халыққа да жақсы, бізге де жақсы. 5-10 теңге болса да бала шағаның қаншайын тауып береміз. Жәрмеңкенің айырмашылығы, енді халық қол жетімді бағаға алады деп ойлаймын. Бізге де тиімді, жақсы, жылдам өтеді. Кеншілер Астанасында бұндай айтулы жәрмеңке 5 жерде ұйымдастырылды. 5 тоннаға жуық сүт өнімдері, 40 тоннаға жуық көкөністер мен жемістер және 17 тоннаға жуық ет сатылымға түсті. Жәрмеңке келесі жылдың 22 мартына дейін жалғаса береді. Осы 10 қазан күні Құдай қаласа Қарағанды облысы облыстың әкімінің тапсырмасымен Астанаға шақырып жатыр. Астанада Қарағанды облысын бастап өз Қарағанды облысы 9 аудан барады. Қалада өзінің мына қайта өңдеу кәсіпорындарымен бірге барады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, көше жәрменкелер суық түскенге дейін жалғасады. Одан кейін ауыл береке Жабық базарында сатылатын болады. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Ертең Әлиханов көшесі 35-2 Гиппократ емханасында кардиологтар ашық есік күнін өткізеді. Кардиологтар жұмыс уақытында қаралушыларды тегін қабылдай. Сонымен қатар анализ нәтижесін анықтауға да 20% жеңілдік қарастырылған. Ардақ ағайын, дүйсенбіде айтар түйткілді мәселелер осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.